Қалдарың қалай балалар? Қазір 3:30, сағат 2-де бастаймыз, жарай ма? Апай, сағатыңыз теріс киіп алғансызбен. Өткен шақпен кіреміз, не істейміз? Ай-хай күйдің күмбір кім кейдері. Бала, тұрдыңдар ма? Жуындыңдар ма? Шайлардың түштіңдер ма? Не алдыңдар ма? Сабақтарыңа кірдіңдер ма? Немнеге айқайлай береді, істеп жатыр, қобарлығын айтады. Айқайламас. Ой, көз алдыма елестеп отырып, таңертең 7:30-да тұрып, жуынып алып сықиып, сосын киініп, диванға отырып, бар киімді киіп, сағат 11-ден 15-ге диванда отырып сабақ беріп, сосын қайтадан жұмыстан келдім деп шешінген қалай болады? Сен абзал бауырсақ, ертегісі ата мен әженің бауырсағын қоян қасқыр аю жегісі келеді. Бауырсақ барынан құтылып ку. Өлең айтып. Бауырсақ өлең айтып құтылмай ма қасқырлардан? Алла қарсаған тағы да бір сұрақ. Гипоплазияның клиникалық көріністері. Тез жауап бер. Апай, бұл кезде жалпы клиникалық көрінісі өткенде оқыйым, қазір апай айтып берем. Есіме түсті апай, біріншісі түсінің өзгеру, екіншісі жетілмей қалу, үшіншісі аплазия болады, жиырықтың өзі 6-ға бөлінеді. Кубарем на танцпол летит бомба, чик-чик, перейдет